Армысы құрметті көрермен, эфирде айти әлемінің соңғы жаңалықтары, студияда мен Ернар Тайжан. Samsung смартфондар мен ноутбуктерді өздігіне жөндеуге арналған бөлшектерді сата бастады. Әсіресе еуропалықтар бұл мүмкіндікке ие болып отыр. Қазіргі уақытта бағдарлама Galaxy S20, S21 және S22 сериялы телефондарын қамтиды. Олар үшін қосалқы экрандар, артқы панельдер және қуаттау қосқыштары ұсынылады. Экранды ауыстыру жинағында жаңа батареяда қарастырылған. Телефонды бөлшектеуге қажетті құралдар жиынтығын сатып алу құны 30 еуродан басталады. Қымбат модельдерге арналған бөлшектер сәйкесінше қымбаттырақ тұрады. Мысалы, S22 Ultra экраны 310 еуро. Бағаланған смартфондардан бөлек Galaxy Book Pro және Galaxy Book Pro 360 ноутбуктары өзін-өзі жөндеу бағдарламасына қатысады. Мұнда корпустың алдыңғы және артқы дисплейі, батареясы, сенсорлық тақтасы сатылады. Негізі өзін-өзі жөндеу бағдарламасын Samsung былтыр ақшта іске қосты, ал өткен айда оңтүстік Кореяда пайда болды. Sony компаниясының Bravia сериалы теледидарлары Zoom for TV қызметіне бірінші болып қосылады. Корпорацияның хабарлауынша, қос мекеме арасында арнайы келісім бекіген. Бейнеконференция платформасын орнату үшін қолданбаның жаңа нұсқасы қажет. Қосымша тікелей Google Play дүкенінде қол жетімді. Соның арқасында жапондық брендтік теледидарлар өз елдеріне Zoom-ның барлық мүмкіндіктерін ұсына алады. Бұл ретте азаматтардың ыңғайлы жұмыс істеуі үшін Bravia Cam камерасының жетілдірілген нұсқасымен жабдықталған. Соңғы үлгідегі құрылғы пайдаланушының бөлмедегі орнын оның теледидардан қашықтығын таны алады, дыбыс пен кескін параметрлерін өз бетінше реттейді. Осылайша біз шынайы бейне байланыс ұсынуға дайынбыз, дейді компанияның атқарушы директоры Сусуке Таманага. Кей мәліметке сенсек, жаңа қолданба жақын күндері қол жетімді болуы керек. Германияның Volocopter компаниясы жаңа бастаманы қолға алмақ. Енді олар әлемде алғаш боп ұшатын такси қызметін іске қосуға ниетті. Reuters-тің хабарлауынша, алғашқы тапсырысты келесі жылы өтетін Олимпиада ойындары басталар шақта қабылдамақ. Тырнақалды рейс Парижде орындалады деп жоспарланып отыр. Айта кетейін, осы уақытқа дейін eVTOL әзірлеушілерінің ешқайсысы коммерциялық ұшатын такси қызметін іске қосу үшін қажет сертификаттаудан өте алмады. Осы орайда Volocopter бірінші болып қол жеткізуді көздеуде. Десек те компания үшін біраз тер төгу керек сияқты. Әуелі ұшу аппаратының қолайсыз ауа райында төзімділігін тексеру қажет. Еуроодақтың авиациялық қауіпсіздік агенттігінің сынақтарынан да сүрінбей өтуі тиіс. McKinsey Consulting компаниясының бағалауы бойынша, бұл саладағы жобаларды қаржыландыру биылғы алғашқы жартыжылдықта 1,2 миллиард доллардан 710 миллион долларға дейін қысқарды.